Ё-моё, кезге ойнай беріп жағылып кеттім ғой тіпті. Далаға шықпай айтайыншы, осы Майнкрафтқа келіп едім че-то деген. Ох, мына керемет Майнкрафтта, короче, мен GTA 5-тен жағылып кеттім, бір Майнкрафт ойнайық деп. Ойбай, анау голем жерге кіріп кеткен ба, қалай? Ей, ойбай, ойбай, ұрып жіберер тағы. Былайырақ жүрейік. Тек мына ауылда не бар екен өзі? Мына жақта, ана жақта дерзкий үй тұр деген, короче, ема деген. О, мә, анау не зат деп, мынау портал ма анау? Ема, қазір мынаны деген. Мына жителден сұрап көрейікші. Е, жител, жител. А, Мынау не портал өзі, бұл не істеп тұр ол жерде өзі? Ол портал арнайы бір жерге апарады. Қандай жерге апарады айтпаймын, бірақ сатылады бұл портал. Ема, сонда бұл портал қанша тұрады сонда? Бұл порталдың бағасы 40 алмас тұрады. 40 алмас? О, өте арзан екен, керемет. Ема, мен қызық болып тұр, че-то мен адреналин алғым келіп тұр. Бұның ішінде не бар екен? Ема, маған қатты қызық болып тұрған. Айтпақшы, менде деген Ируми деген досым бар, айтпақшы, Ирумимен келіп едім, ол барып көрейінші. Е, мә, ана жерде өлтіріп тастадым ғой мен. Бәле, не мынау? Е, Ируми. Өліп қалдым, мә. Е, не істеп жатырсың, е? Е, қазір ойнап жатқанмын ғой мен. Қойшы, ема, Майнкрафт қосылды да бірақ. Ол екінші экранда ғой мынау, мына жерден қазір ғана өшіріп тастадым мен деген. Майнкрафт өтіп кеттім потом. Базар жоқ, базар жоқ. Е, деген, жаман кәм. Не жоқ па сенде? Мылтық па, бір зат? Мылтық па? Мылтық міне, қолымда бар. Ей, ей. Анау шын ба, ойыншық па? Қорықпа. Е, негізі шын. Бірақ қорықпа қой. Е, болды, атып жіберме, абайласса, ё-моё. Өліп қалды. Жоқ, атпаймын мен. Е, жаңа ана жерде айтпақшы, житель деген ана жерде керемет бір аңғара портал сатып отыр екен. Кеше жоқ еді, че-то үйге осы жерге келген кезде не? Ё-моё. Базар жоқ, там кеше жоқ еді ғой. Сол кеше. Кім соқты мынаны? Білмеймін, жаңа ана жителден сұрасам, сатылып жатыр дейді 40 алмазға. Е, базар жоқ, арзанға сатып жатыр анау. Ішінде не бар, ішінде не бар екенін айтқан жоқ па? Жоқ, жоқ, айтпаймын дейді ғой сол деген. Бір қызыққа кіріп көрейік пе? Ема, жаңа қызық болып тұр, жаңа пистолетің бар ғой сенің. Ей, сен де алып алсайшы, на всякий случай, біз деген мынаның ішінде апасы не болып қалса, қырылып өліп қалмай ға. А, ана қасында сандық тұр, сандық береді дегендей еді, че-то. Есімде болмай тұр. Е, қазір сұрап көрейік. Е, житель ағай, мынау сандықты да ішінде бір зат беретін бе едіңіз қазір сатып алғанда? Е, осы портал сатып алған кезде бонус ретінде сіздерге осы ішіндегі заттар сатылады. Сонда общий сатып алған кезде бересіңдер ма ананы? Иә, иә, иә. Ема, беремін дейді ғой. Е, базар жоқ қой деген. Ішінде не бар? Ішінде не бар екен, қызық екен. Е, қойып тұр, бірінші ақшамды алып келсе, алып келгенше сатып аламыз ғой, сосын көреміз. Алып кел, менде ақша жоқ. Ема, ана жақта кәдімгі байлар тұрады сияқты, ана жақта үйлер тұр ғой, кәдімгі дерзкий. Ема. Короче. Так, мен компьютерім, ноутбугымды өшіріп кетейін. О, алмадан жеп алайыншы. Ох. Короче. О, менде 41 алмаз бар екен, как раз. Ойбай, мынау, ойбай, мынау не болып кетті? А, былай. Вот. 40 алмаз деді жаңа бізге деген. Ема, маған қатты қызық болып тұр, короче, қазір барып көретін боламыз енді. Осы ауылға өзі кеше ғана келдім мына жерде. Білмеймін, Сако деген біреулер тұрады екен мына жерде, короче, айтқан екен маған деген. Е, Ируми. Е, жүре, кеттік, сатып алайықшы шетелден. Болды, давай сатып алсайшы. Мен ішіне заттарды көре берейін, не бар екенін. Давай, давай. Ой, братан, қазір деген. Міне мен алмазды әкелдім, 40 алмаз сіз айтқандай, мен қазір осы порталды сатып алмақшымын, короче, бір сөзбен айтқанда. Е, маған 40 алмазды берді, ала бер, болды ғой. Е, болды, болды, мына сандыққа салып кетемін онда. Е, е, сол жерден аламын кейін. Е, ма, мына жерде деген кәдімгі заттар бар мына жерде. Ё-моё, базар жоқ. Ё-ма. Базар жоқ, 2 алмазный меч дейді. Міне бронясы бар екен, базар жоқ қой мынау деген. Тор дейді. Ема, деген сондай Так, онда супергеройлардың бір затына ұқсап кетеді екен, че-то. Давай, давай, бөлісіп алайық мына жерден. Бір лук, бір қылыш. Мен деген бір пистолет алайын. Мына қылышты ала берейін. Алмазды қойып кетті мынау. Аласың ба? Ала, мен аяқ киім аламын мен. Анау бір броня алып қойдық, ал шешпе пистолеттен. Сен кимейсің ба не? Менде бар. Мынандай бір зат алып алдым, че-то. О? Анаң қара, анаң Не қара. беле Ішімде бір жібердің? зат кіріп кетті ма? Не болып кетті? Не дедім, так. Ішімнен бір зат шықты, анаң қара. Короче, мынаны не істейді мынау? Мынау Тони Старктың несі емес пе? Білмеймін, сол қалай істейді оны деген. Білмедім мен, сатып алғаннан сұрау Ойбай. керек. Ё-моё. Ей, Не кіріп кетті. пәле мынау? Ема. Ема, темір адам болып кетті ғой сен деген. Хо-хо, ема, мына қапталда, мынау іші деген прикол көрінеді екен, көп көмпек болып, анаң қара. Ой, сен өзің де қарап көрдің бе? Ема, дерт көрініп тұрсың сен деген. Ема, мына Бәрін сыртта айырып қапталда тұрсың ғой. заттар шығып тұр, короче. Еще мынау деген анау кинодағы емес па? Кинодағыдай қылып. Ананы қалай алып тастаймын мен? О, ойбай, шешініп кетті ғой. Ойбай. Ойбай, бір шешініп тұрген. Мынаның ішіне кіріп көру керек екен. Кіріп көреміз, а? Мына жерде не білем мынау деген? Не тұр ғой мына жерде? Не зат мынау? Туалет. Душ тұр ғой, душ тұр. Неғып тұр еді ол душ? Ема, ақпай ма? Базар жоқ, прикол ғой. Ема, базар жоқ. Ақпайды. Ақпайды, че-то. Маған неғып көрмедің ба? Сау, ой, кім еді? Неғып көрмедің бе жерге бір пышылдатып былай? Қумай мен деген. Өзім GTA-да шығып келдім ғой мен деген. Онда мен деген. Осы сен отырып алдың ғой. Ей, қой, Гүлжарат деп қой деймін, басты кетірме. Келсе кірейік те енді. Кіру керек. Мына жерде деген қорқынышты мына заттар тұр екен, бастыр. Короче, кіре берейік. Давай кіріп көреміз да. Давай, давай, давай. Бисмилла, давай. Болса, болса. 1, 2, 3, давай. Үш. Ема, қалайсыңдар, жеге? Қаяқтамыз? Чоттам, қалай жағдай? Қаяққа кетіп қалдық біз деген. Байт, мына бетін қарсы. Ош, мына Наруто не болған? Наруто. Ема. Еба, жеге танымай қалдыңдар ма, не? Ё-моё. Мен ғой кім? Қағаз жеген ба бетіңе? Бет деген не болып отыр мынаның? Не жеген? Базар жоқ, красавчик. Ең соңғы рет кеше туалетке кіріп батқанын көргенмін әйтеуір. Түсінікті, мақұл, иә. Жарды, әзіл. Так, короче, мына жерде мен білетін сияқтымын. Не зат деген? Мынау лаки блок қой. Лаки блок па, не? Қақтан білесің? Обиті қақтан білесің сен? Ютубтан қарамын ғой. Базар жоқ. Ютубтан қарапты ғой, бала. Сен екен ғой, осы жаққа әкелген бізді. Иә. Анау неме, телепортация ма, сондаймен әкелген ғой бізді. Камуи, камуи. Өзіндегі камуи шаринганымен. Сен не, қатпай жүрші, қатып алып жүреді екенсің. Кім, мен ба? Аконды. Ойбай, Акон ба? Тоби деген бір жүрген чорт қой ол. Кеттік, тезірек баста кел. Айта салдым ба дедім ғой да. Наруто, айтпаса ешкімге. Жей, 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 жей. Не істеу керек, не істеу керек? Не істеу керек, айтайын ба? Тоқтаңдаршы. Тұрасың, басқа не істейсің, әкәс? Мен тыңдаңдар, мен Нарутомын, мен бәрін білемін, жақсы білемін, сендер жақсы сен түріңе қарап кайф алып жатырсың. Кайф па? Қой! Базар жоқ, базар. Жақсы онда. Ема, базар. Қара, қара, логика айтайын ба? Айт, айт. Көп сөйлеме, баста болып бит сындырып бастайсыңдар. Төртеу екен, төрт адам. Қоя тұрсыншы. Мынау кетіп бара жатыр ғой. Бастамаңдар. Қарасаңдаршы, мына жерде төрт адам да екен, сол бөлісіп алайық, мен жасыл болам, сен үшеуің бөлісіп алыңдар, давай. Төрт жол екен мына жерде, өзіміз как раз төртеу екенбіз. Мен көк болып жатырмын, короче. Мынау Обито деген, ойбай. О, Обито. Красавчик. Басталмай жатып өртеніп отырмын. Ал, давай, бастай бер, кеттік ал. Давай, давай. Ох, мәссаған. О. Ой, не мынау, ема? Ема, Не шығып Адам кетті? сендер. Не шығып кетті ау, жеге. Нормально болдыңдар. Ема. Шыға алмай едім ғой. Еба. Е, мені кролик өлтіріп тастады, прикинь, е. Ебать. Еба. Ема, қатырдыңдар ғой сендер. Бұна база жоқ. Не не бөлім мынау? Е, біз қаяқтан шықтық, е? Біз ба? Мына шықтық біз. Мен не басым жарып тастадыңдар ғой. Анау зомби ебать қой, е. Е, мен қаяқтан шығып кеттім, жеге, е. Еба, дәу зомби шығып кетті. Е, мен қаяққа кетіп қалдым? Е, е, Акон, қатып қалдың ғой сен, е. Тоби, Е, Не болып кетті? Танымаймын вообще мен. қатыр жібердіңдер ғой, е. Ема. Мен Тобимін, жігіттер. Бір База жоқ. нормальный видео. Қаяққа кетіп Ема. Мал шығып кетті мына. Қойшы, ема. Ема, қатыр жіберді. Давай, Ема, Нарутоны көтіңе түш. Давай, красава. Красава деймін, бергелі. Ей, ей, тиме, ұрмасай. Не ұрасың мен? Ой, Ей, мен сені ұрған жоқпын, шошқаны ұрайын дегенмін негізі, тоқта. Лаки пик. Қояншықтар Қойшы, жоқ мына мә? Кім? Ах, Е, Бергелі, әкең ауызы. Сако, қайтадан Қайда? бас десе. Ема анау, е. Қалай-қалай кетті, е? Сако, Е, ну, қайтадан басшы, қайтадан. А, Е, бәрі, қойшы. Алмаз мен қылышын беріп жатыр ма, не бергелі. Қойшы. е, мынау меч.